Бұл туынды Ақштағы асыранды қазақ балаларының қазіргі кездегі өмірі туралы. Фильмді түсірген бұрында бірнеше туынды дайындаған режиссер Қанат Бейсекеев. Аталмыш деректі кинода барлығы 8 кейіпкердің өмірі берілген. Первый герой от 7 до 21 года. Менің кейіпкерлерім 7 жастан 21 жасқа дейінгі адамдар. Алғашқа 4-еуі 7-10 жас аралығындағы кішкентай балалар болса, қалған 4-еуі үлкенірек. Яғни өзі ойын анық айта алатын жас өспірімдер. Картинаны түсіру оңайға соқпады, дейді автор. Түсіру барысында бірнеше штаттарды аралауға тура келген. Киносын қала кезіп түсірген режиссер кейіпкерлерді қалай таңдағанын да баяндап берді. Я подбирал по... Мен кейіпкерлердің әрқайсының тарихы әртүрлі болғанын қаладым, сондықтан әр штаттан таңдап алдым, себебі әр штат адамдары да әртүрлі, тіпті сөйлеу мәнері де. Кинода бала кезінен Шалғайда өмір сүріп жатқан қандастарымыздың қазіргі күйжайы мен асыранды ата-анасының қатынасы және де олардың туған отаны мен биологиялық ата-анасына деген пікірлері де сұралады. То, что вот СМИ нам дает. Жалпы біздің бақ өкілдері соңғы кездері балаларымыздың жағдайына шар деп жатыр, сондықтан оларды қайтару керек. Шетелге бала беруді тоқтату керек деген сынайла. Иә, ондай балалар да бар шығар, бірақ біз Қазақстанда да қылмыскерлік бар екенін, осында да бәрінің жағдайының жақсы емес екендігін түсінуіміз қажет. Бұған қадалып қалмауымыз керек. Негізі Ақшта өмір сүретін асыранды балалардың көпшілігінің жағдайы жақсы. Фильмде әр кейіпкерге жеке тоқталып, олардың өз отаны туралы не білетіні сұралады. Кейіпкерлер кішкентай кезде кеткендіктен мардымды ештеңе білмейді, бірақ түбегейлі ұмытпаған. Жалпы автор деректі фильмі мен адамдар ешқандай дін мен ұлтқа бөлінбей-ақ, бір-біріне қамқор бола алатындығын көрсеткісі келгенін де жасырмады.